Белал Мухаммад Мадаленадан жеңілгеннен кейін Хабиб оған Lamborghini көлігі мен Дағыстаннан 4000 шаршы жер сыйлаған болатын. Бұл сәйкестік пе? Джек де ла Мадалена исламнан кейін Шафкатпен кездескісі келеді. Енді Шафкаттың тағдыры не болмақ? Сіздермен Солайде арнасы барлығын тізбектеп анықтап айтып беремін. Арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар, біз бастаймыз. Иә достар, беделді Ариэль Хельвани атты журналистің айтуы бойынша, Хабиб Нурмагомедов Белал Мадаленадан жеңілгеннен кейін оған Дағыстаннан 4046 шаршы жер және де Lamborghini'ді сыйлаған болатын. Бұл ашық түрдегі пара емес пе? Бәрі алдын ала келісіліп, ислам жартылай орта салмақтың чемпиондығына таласу үшін жасалған нәрсе емес пе? Олай болса, Хабиб біздің Шафкаттың тағдырына балта шапты десе болады. Белал мен Мадаленаның жекпе-жегіне тігуге болатын еді. Менің достарым мост алғашқы пайдаланушыларға 140 000 теңге беріп жатыр. Бұл халықаралық лицензиясы бар ресми компания, ең жоғарғы коэффициенттермен жылдам төлемдер. ММАдан басқа көптеген спорттық оқиғалар бар. Бұл сенімді компания, себебі 2009 жылдан бері нарықта жұмыс істеп жүр. Барлық сілтемелер менің Telegram арнамда тезірек қосылып, жеңістеріңді бастаңдар достарым. Шындыққа тура көзбен қарайық. Бәріміз Белалдың баяғыдай төбелеспегенін, тейкдаун жасамағанын, мүлде өзін көрсетпегенін байқаған болатынбыз. Ал енді ол жеңілгеннен кейін, исламға жол ашқаннан кейін Хабиб оған Lamborghini мен жерді сыйлап отыр. Сәйкестік пе бұның бәрі? Комментарияға өз ойларыңызды жазып кетіңіздер. Барлығын оқимын. Ал енді Мадаленаның сөзін тыңдайық. Мен Шафкатты аса қатты құрметтеймін. Онымен жекпе-жек өте керемет болады. Мен исламнан кейін Шафкатпен шығамын. Ал Енгери мен Шомбредиге бір-бірлерімен төглесіп, кімнің үміткер болуға лайық екенін шешу керек деп ойлаймын. Достар, бұл жақсы жаңалық. Біздің Шафкат исламмен немесе Мадаленамен шығып қалуы мүмкін. Сіздермен болған Солайде арнасы жақсы жаңалықтарда жүздескенше. Қош аман, сау болыңыздар.